Біріккен ұлттар ұйымының бейбітшілік және қауіпсіздік бөлімінің басшысы Рори Кин Қазақстанның қауіпсіздік кеңесінде атқарған жұмыстарын жоғары бағалады. Ол екі нәрсеге тәнті болыпты. Алғашқысы, қауіпсіздік кеңесі делегациясының Ауғанстанға баруы ушыққан аймақтағы жағдайды реттеуге Қазақстан тарапы ұйытқы болды. Екіншісі, қарусыздануға қатысты бастама. Қазақстанның бұл идеясы негізінде халықаралық ядролық сынаққа қарсы іс-қимыл күні бекітілді. Қазақстанға Біріккен ұлттар ұйымы қауіпсіздік кеңесіндегі соңғы екі жылда атқарған жұмыстар үшін алғысымды білдіремін. Бұл тынымсыз еңбек пен жетістіктерге толы кезең болды. Осы ретте Қазақстан басты назар аударған екі маңызды мәселеге тоқтала кеткен жөн. Оның бірі биыл қаңтар айында қазақ елінің ұйымдастыруымен қауіпсіздік кеңесі делегациясының Ауғанстанға сапары. Екіншісі, сіздің мемлекеттің ядролық қарусыздануға қосқан зор үлесі.